Сәлеметсіздер ме оқушылар, жаратылыстану сабағын бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы магнит. Оқушылар, сендер бүгінгі сабақта магниттің қасиеттері туралы білетін боласыңдар. Қандай заттар магниттік қасиеттерге ие екенін білетін боласыңдар. Балалар, суретке мұқият назар аударып қарайық. Бұл не? Ойланып көрейікші. Қалай ойлайсыңдар? Өте жақсы, жарайсыңдар балалар, дұрыс айтасыңдар. Бұл магнит, магнит дегеніміз бұл магнетизм деп аталатын күшті өндіретін объект. Оқушылар, суретке мұқият назар аударамыз. Нигеш пен Эврика қандай тәжірибе жасап отыр? Ойланып көріңдерші, барлық заттар магнитке тартыла ма? Қалай ойлайсыңдар? Оқушылар, жауаптарыңды салыстырып көріңдер. Евриканың тәжірибесінен магниттің бірдей түсті жақтары бір-біріне тебетінін байқауға болады. Нигештің тәжірибесінен темірден немесе оған ұқсас металды заттардың магнитке тартылғанын, ал доптың мұндай қасиетінің жоқтығын байқауға болады екен. Балалар, кейде магниттер бір-бірінен тебіледі. Магниттің қарама-қарсы жақтарын ажырату үшін бір жағын көк түске, ал екінші жағын қызыл түске бояйды. Бірдей түсті жақтары бір-бірінен тебіледі. Әр түсті жақтары бір-біріне тартылады. Балалар, бірге зерттеп көрейікші. Суретке назар аударамыз. Магнитпен әр түрлі материалдардан жасалған заттармен тәжірибе жасап көрейік. Бірінші суретте қағаз қыстырғыш магнитке тартылады, ал екінші суретте темірден жасалған кілт магнитке тартылады, ал үшінші суреттегі пластмастан жасалған саптаяқ магнитке тартылмайды екен. Оқушылар, жасалған тәжірибе арқылы темірден немесе оған ұқсас металдардан жасалған заттар магниттік қасиетке ие екенін байқадық. Ағаш, пластмасса, қағаз, матаның мұндай қасиеті жоқ және магнитке тартылмайтынын байқадық. Есіңе сақта. Магниттер магниттік қасиеті бар заттарды ғана тарта алады. Сен білесің бе? Үлкен электромагниттерді ауыр жүкті көтеру үшін пайдаланады. Оқушылар, бүгінгі сабақты қалай түсінгендеріңді көңіл күй таңбасы арқылы бағалаңдар. Егер де барлығы түсінікті болса, біріншісін таңда. Ал сұрақтарың болса, екіншісін таңда. Оқушылар, бүгінгі жаратылыстану сабағын аяқтаймыз. Келесі кездескенше, сау болыңдар.